Кеше тәуліпте Шымкент қаласында 8 жол апаты орын алып, соның салдарынан 7 адам зардап шекті. Күндізгі сағат 4-тер шамасында Шымкент-Ташкент бағытындағы тас жолдың 5-ші шақырымында жол апаты орын алды. Мұнда Toyota Camry және Opel Vectra көліктері соғысып қалған. Екі автокөлікте бір-біріне қарама-қарсы бағытта Toyota Camry Ташкентке қарай, ал Opel Шымкентке қарай бет алған. Сөйтіп жолдың ортасында көліктердің бірі қардан тайып кеткен кезде соғысып қалыпты. Бетпе-бет соғыстың салдарынан екі автокөлікте қатты қирады. Сөйтіп Opel-дің алдында отырған жолаушыны сыртқа шығару үшін құтқарушылардың көмегі қажет болды. Бұл әйелдің аяғы қысылып қалған. Арада бірнеше минут өткен соң оқиға орнына жедел жәрдем дәрігерлері келіп, құтқарушылар зардап шеккен келіншекті дәрігерлерге тапсырды. Қазіргі кезде жол апатының толық себеп салдарын полиция қызметкерлері анықтап жатыр. Кешкі сағат 6-лар шамасында құтқарушылар Қабанбай Батыр көшесіндегі 5 қабатты үйден түскен суыт хабарға аттанады. Қоңырау шалған әйелдің айтуынша, 75 жастағы қант диабетімен ауыратын әжейге көмек көрсетіп жүр екен. Бүгінде үйіне келсе есік жабық. Сөйтіп 3 сағаттан бері есікті ешкім ашпаған. Телефон қоңырауына да жауап жоқ. Құтқарушылар арнайы құралдың көмегімен темір есікті бұзып ашты. Анық болғанда 75 жастағы әжей өзінің ас бөлмесінде еденге құлап қалған, сөйтіп тұра алмай қалыпты. Абырой болғанда көмек дер кезінде жетті. Құтқарушылар әжейді өзінің төсегіне жатқызып, жедел жәрдем дәрігерлеріне тапсырды. А сколько ему лет? 56. Тағы бір суыт хабар құтқарушыларға Республика даңғылы бойынан түсті. Көмек сұраған әйелдің айтуынша, 43 жастағы туысқаны өмір сүретін, 43 жастағы туысқаны тұратын пәтерге кіре алмай жатыр. Ол туысы 3 күннен бері ешқандай телефон қоңырауына жауап бермей, пәтерінен де шықпапты. Оқиға орнына келген құтқарушылар арнайы құралдың көмегімен пәтердің есігін ашты. Туыстары пәтердің иесін өзінің төсегінде жатқан жерінен тауып алды. Өкінішке орай, ол дүние салған екен. Қазір мәселенің мән-жайын полиция қызметкерлері анықтап жатыр. Бүгін сағат 16:55. Облыстық ішкі істер департаментінің есірткі бизнесіне қарсы күрес басқармасының мамандары Ордабасы аудандық полиция қызметкерлерімен бірлесе отырып, Шұбарсу ауылында 39 жастағы жергілікті тұрғынды тұтқындады. Оған есірткі затын сатқан деген айып тағылып отыр. Ордабасы ауданында есірткі затын сатты деген күдікпен ұсталған азаматтың қалтасынан есірткіге ұқсас заттар тәркіленді. Яғни сот сараптамалық химияның нәтижесінде осы тәркіленген зат 30 граммнан астам марихуана заты екені анықталды. Кейінірек тәртіп сақшылары есірткіні сатқан тағы бір азаматтың ізіне түсті. Оның үйіне барып ұстап, үйдің ішін тінту барысында 5000 теңге мен бірнеше газет қиындысына оралған түйіншек табылған. 22 дана есірткіге ұқсас затты газетке оралған заттар тәркіленді. Яғни сот сараптамалық нәтижесінде 200 граммнан астам есірткі заты марихуана екені анықталды. Қазір екі ұсталған азамат та қамауда жатыр. Олардың үстінен қылмыстық іс қозғалып, тергеу ісі жалғасуда.